Шағын ауданның қақ ортасында аузы мұрны жоқ атаудай қалқиып тұрған мына мекеменің есігі тілшілер мен таспагерлер үшін тарс жабық. Ал ғаламторда бұл үйде халал балабақша орналасқан деген ақпарат өріп жүр. Бірақ таспагерсіз жөн сұрай келгендерге тәрбиешілердің айтары көп. Бұл жерде шер астан баста бәрі халал екен. Түрелер болды, далаға шыққанда, дәретханаға кіргенде. Балабақшада шапқылап жүрген 30 шақты бала бар. Бесіктен белі шықпаған оларға діни ғұрыптағы білім беруді атаналары теріс көрмейді. Елдегі ұшыққан діни ахуалдан зәрезеп болғандар ұрпағының түрлі ағымның жетегінде кетуіне бұл мекеме тосқауыл болады деп сенеді. Діни тәрбиеден қорқа. Бірақ неліктен емені сондай бір қозғалыстарға баланысты біз діннен алшақтап қалуымыз керек дегендей оймен қорқаймын. Ал балабақшадағы балаға діни салада білім беру заңға қайшы. Депутаттардың бар айтары осы. Одан басқа қолдан келер қайран жоқ дейді олар. Детский сад. Жалпы мемлекеттік стандарт бар емес пе білім беретін. Кәмелетке толмаған мектеп жасына жетпеген балаларға мұндайды таңып оқыту ешқандай заңға сыймайды. Бұл мәселе енді құқық қорғау органдарының мәселесі емес шығар, өйткені бұл жерде енді ол азаматтармен жұмыс мәселелері, сондықтан бұл жерде енді стандартқа байланысты қарау керек. Бұл енді кімнің құзыретіндегі мәселе, бірақ енді бұл мәселеге енді нақты жауап беру үшін біз стандартты көтерейік, қарайық, содан кейін мен сіздерге жақсылап тұрып оған жауап берейін. Алайда білім басқармасындағылардың пікірі басқа. Олар балабақшадағы білімнің сапасы мен түрін қадағалау құдіретті құзырлы орындардың қолында дейді. Бұл мәселе бойынша құқық қорғау органдарына шағымдану керек. Балабақшаның не істеп, қандай тәрбие беріп жатқанын солар анықтаулары қажет. Сондықтан бар сұрақтарыңызбен құзырлы орындарға хабарласыңыздар. Ең сорақысы қаржы полициясы мен ішкі істер министрлігі аттондарын ала қашып мәселені діни басқарманың мойнына артып отыр. Ал бұл балабақша діни бірлестік емес деген діни басқарма өтініштеріңізді құзырлы орындарға жібердік деп жайбарақат. Прокуратурада үн түнсіз. Ұшы қиыры жоқ бұл мәселе бір жыл бұрын көтерілген еді. Ол кезде шенділердің бәрі заңның осалдығын айтып ақталғанды. Одан бері елде дінге қатысты арнайы заң қабылданып, берекесіз кеткен саланың етек жеңі түзілгендей еді. Алайда ау бітелген мәселенің әлі де бау өтпегені айқындала бастағандай, ал күмәнді балабақшаның дәурені дүркіреп тұр бүгінде. Руслан Сәрсей, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы үшін Астанадан.